Ассалаумағалейкум, құрметті қазақ елі. Жалпы айтатын, сіздердің алдыңызда басымды иемін. Көп-көп сізге рахмет, сіздерге осы мені қолдап, балам үшін маған атсалысып, қол ұшын беріп жатсыздар. Қазіргі кезде мен осы ДВД-дан, Алматы облысы Қонаев қаласынан ДВД-дан келдім. Ол жерде іс оң жағынан қаралып жатыр. Және де бізге мына адвокаттар келіп көмектесіп жатыр. Салтанаттың, марқұм болған Салтанаттың ағасының көмегі бар. Ол кісіге де ерекше рахмет, көп-көп алғысым шексіз. Кейін бір өтінішім бар, халқым, ешқандай митингіге, қан төгіске болмасын. Мен бар жерде олар бір шоғырлаған адамдар келіп, сол моментті мен дұшпандарым пайдалануы мүмкін, көтеріліс жасап, чтобы ертеңгі күні мені аяқтан шалу үшін, бауырыма қастандық жасау үшін. Сол себепті халқым, өтініп сұраймын, ешқандай көтеріліс, ештеңе емес. Тек мен өзімнің нем, қағидам, өзім ұстанымым, тек заң аясында ғана дұрыс шешім шыққанын қалаймын, әділ шешім болды. Артық ештеңе сұрамаймын халқым. Шындығы керек, қандай да ақпараттар болып жатса, мен өзім тікелей өзім ғана бөлісемін. Ешкімге сеніп, видеомонтажға, аудиозаписке, суреттерге, фотоларға сенбеңіздер. Өзіме және де ақылы түрде адвокат жалдауыма тура келеді. Кейін отбасыма, неге десеңіз, отбасыма, өзіме, өзімнен қорықпаймын мен. Кім келсе де, қандай жағдайда болсын, мен сөйлесе алам, өз басыма жауап бере алам. Ал отбасымның жеке қауіпсіздігі үшін сол уайымдатады мен болғаны. Мені бірнеше, бір емес, бірнеше рет қорқытулар болды, алып кетулер болды. Телефонмен де, жаңа заңгерміз, телевидениядан келдік, адвокатпыз деп, бірге жұмыс ұжымдас едік, бірге оқып едік, Ақтөбе қаласында Марат Оспанов академиясында оқып едік бірге деп келіп алдап үйдегілерді, мені далаға шақырып алып осылай қорқытулар болғаны рас. Болашақта айтатыным, менің өтініп сұрайтыным халқымнан, ешқандай қан төгілмесін, ашық сот болуын талап етем. Ашық сот болған болса, халық өз оң шешімін табады деп ойлаймын. Халқыма көп-көп рахмет айтамын. Ешқандай арандатушылыққа түспеңіздерші, өтініш. Аналар жыламасын, балалардың қаны төгілмесін, менің өтініп сұрайтыным. Бауырларым, жігіттер, араңдамайықшы, алданып қалмайық. Сол менің сұрайтыным, өтінішім. Жоғарыда ағаларда қазір заң аясында қолға алып, қарап жатыр. Ертең Астанадан, Ішкі істер министрлігінен адам келеді деген маған айтылды. Сол айтатын, өтініп сұрайтыным, ешқандай митингі болмасын, араңдап қалып жүрмейік, ешкімге ермеңіздер. Менің сұрайтыным, ешқандай видеомонтажға сенбеңіздер. Болашақта қандай да ақпарат болып жатса, қандай да өзгерістер болып жатса, мен өзім шығып бөлісемін. Мен бұл жерге шығуым, сөйлеуім тек балам үшін. Менің балам өлді. Енді мен ол баламның ғана, жалғыз баламның ғана жағдайы емес, басқа балалардың да болашағы жақсы болсын деп мен соны тілеймін халқым. Осы менің ниетім де, арманым да осы.